Сәлеметсіңдер ме балалар? Сабаққа қош келдіңдер. English Plus 4-ші сыныптың 15-ші беттегі тапсырмаларын орындайтын боламыз. Сабақта тапсырмаларды орындамастан бұрын ең алдымен 5-10 минуттарыңды арнап толығымен тыңдап алыңдар. Тек содан кейін ғана жаттығуларды орындаңдар деген кеңес беремін. Және де менің арнама тіркеліп, өздерінің сыныптастарымен бөлісуді ұмытпаңдар. Ал ендеше сабаққа көшейік. Сабақтың тақырыбы an internet profile, интернет профилі. Сабақтың мақсаты I can write about my likes and dislikes. Мен ұнататын және ұнатпайтын нәрселер туралы жаза аламын. Ең алдымен тапсырманы ауысайық. Бірінші тапсырма read the profile and answer the questions. Яғни мына профильді оқып, сұрақтарға жауап беруіміз қажет. Friend group profile. Jen, 14 years old, United Kingdom. About me, мен туралы. Hi, I'm Jen and I'm from Manchester, England. I'm usually happy and I'm often sentimental. I'm very disorganized. I've got blue eyes and blonde hair. Сәлем, мен Дженмін және мен Манчестерден, Англияданмын. Мен әдетте бақыттымын және көбінесе сентименталдымын, яғни ұялшақпын деген сөз. Мен өте тәртіпсізбін, жоқ, ұйымшылсызбын дейді. Менің көп көзім мен ақшыл шашым бар. Менің likes and dislikes, ұнататын және ұнатпайтын заттарым. I'm really into music, especially Evanescence and Panic at the Disco. I'm not mad about reading novels, but I'm a big fan of manga. I love Japanese things too. Мен музыкаға қатты құмармын дейді, әсіресе Evanescence пен дискотекадағы Panic дейді. Мен романдарды оқуға қатты қызықпаймын, бірақ манганың үлкен жанкүйерімін дейді. Және де мен жапондық заттарды жақсы көрем дейді. My free time, менің бос уақытым. I love surfing the internet. I don't mind texting, but I prefer talking to my friends on the phone. I like reading magazines and music blogs. Интернетте менің бос уақытымды немен айналысамын? Мен интернетке кірген ұнатамын дейді. Хат жазуға қарсы емес, бірақ көбінесе былай телефонмен сөйлескенді ұнатамын дейді. Маған музыкалық блогтарды дейді, яғни музыка туралы хабарламаларды және журналдарды оқыған ұнайды дейді. Requests, сұраулар дейді. I really want to meet somebody 13-16 years old, but nobody over 16. Please, I'm not too bothered about your nationality, but I want somebody who enjoys chatting on instant messenger дейді. Мен не сұрап тұр, Мен 13-16 жастағы біреумен танысқым келеді, бірақ 16-дан жоғары болмау қажет, өтінемін дейді. Мен сіздің ұлтыңыз туралы қатты алаңдамаймын дейді, бірақ біреумен сөйлескім келеді дейді. Осылай мен сияқты сөйлескісі келсе, мен де солай сөйлескім келеді дейді. Және мұнда қысқартылған түрлері бар, мына жерде қарасыңдар. Somebody, әлдекім, nobody, ешкім, please, өтініш деген сөз. Енді сұрақтарға жауап берейік. Read the profile and answer the questions. What adjectives describes Jen's character? Jen'нің характерін қандай сын есімдер сипаттап тұр? Happy, sentimental, disorganized. What does she like? She likes music, manga, Japanese things. What does she read in her free time? Magazines and music blogs. How does she want to communicate by instant messenger? Яғни мессенджер арқылы сөйлескісі келеді екен, хат жазып. Exercise 2. Study the profile and complete the key phrases. What follows these key phrases? A noun, verb, ing, or both дейді. Мұнда дейді профильді зерте дейді, сөйтіп сөз тіркестерін аяқта дейді. Негізгі тіркестерден кейін не келеді? Зат есім бе, етістік пе, әйелде жалғау ма, немесе екеуі ма? Мұнда бізде I'm really into, I'm not
I'm not mad about болады. Мына жерге mad деп жазайын. I'm not mad about. I'm a big fan. I like bothered. I'm not too bothered about. Мен екеуі туралы да алаңдамаймын дейді. Exercise 3. Write 6 true sentences using give phrases in exercise 2. Екінші тапсырмадағы сөздерді пайдаланыстыра отырып сөйлемдер жаса деген екен. I enjoy traveling. I like listening to music. I'm not mad about cycling. I hate reading a book. Әне мен саяхаттағанды ұнатамын, музыка тыңдағанды жақсы көремін, велосипед айдаған онша ұнамайды, және де мен кітап оқығанды жек көремін. Exercise 4. Find capital letters, commas and apostrophes in the text. Then complete the rules with the words in the box дейді. Мұнда үлкен әріптерді тап дейді, үтірлі сөйлемдер тап дейді, апострофтарды тап депті. Мысалға, мынау бізде айым, апостроф болып есептелінеді. Мынау айым деген апостроф болып есептелінеді. Үтір, мінекей, үтір, мынау нүкте. Енді мына ережені аяқтайық, rules дейді. Capital letters дегеніміз үлкен әріптер. Use capital letters at the beginning of the sentence and for names, nationalities and the countries. For example, Simon, Australian, Switzerland. Біз үлкен әріптерді қай кезде қолданамыз? Сөйлемді бастағанда қолданамыз, адамның есімдерінде қолданамыз екен, ұлт айтқан уақытта қолданады екен, және елді мекендерді айтқан кезде қолданады екен. Біз мінекей бірге names деп қойдық. Commas. Use commas in lists. I like hip hop, rock, pop and classical music дейді. Мен үтірді қай кезде қолданамыз? Біркелкі заттарды айтқан уақытта қолданады екен. I like hip hop үтір, rock, hop үтір, and classical music дейді. Апостроф. Апострофты қай кезде қолданылады? Use apostrophes for contractions. Қысқартылған кезде ғана апостроф қолданады екен біз. Мысалға, I am, I have, I've, do not, don't. Сөздерді қысқарту үшін айтылады екен. Енді exercise 5. Correct the sentence using capital letters, commas, full stops and apostrophes. Мұнда үтірлерді, үлкен әріпті дұрыстап жаз дейді, үтірді дұрыстап қой дейді, нүктені дұрыстап қой дейді, және де апострофтарды дұрыстап қой депті. Мысалға, міне, my name is Muhtar and I live in Shymkent. I'm really into German and French. I love watching football, tennis, rugby and motor racing on TV. Мұнда бізде барлығы кішкентай әріппен жасалған, барлығы дұрыс емес дейді. Соны біз мына жерге дұрыстап жаздық. Енді exercise 6. Follow the steps in the writing guide. Өзің туралы интернет профайл жазасың. Мына қыз секілді, өзің не ұнатасың, өзің туралы жазасың, өзің ұнататын, ұнатпайтын заттарын жазасың, бос уақытын жазасың, және де сен не сұрап тұрсың, сол туралы жазасың. Солай жаңағындай үлкен әріптерді, апостроф, үтір нүктелерін дұрысынан қойып жаз деген тапсырма берген екен. Осымен сабақ аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Арнама тіркеліп, подписаться басуды ұмытпаңдар.